Осыдан 2 жыл бұрын қаңтар оқиғасы болған еді. Қасіретті қаңтар, қаралы қаңтар деп тарихта қалған қанды қырғын тәуелсіз еліміздің тарихын дейінгі және кейінгі деп бөліп тастады десек артық айтқандық емес. Мемлекет басшысының сұхбатынан да осынан қару қиын емес. Президент қаңтар оқиғасына ұласқан саяси тартыстарға қатысты бұрын айтылмаған жайттарды атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев президент лауазымына енді келген тұста қоғамда кейбір желауыздар қос билік деп айдарлаған кезеңді сарапшылар қалай бағалайды? Тақырыпты әріптесім Берік Дүйсенбай жалғастырады. Берік, кеш жарық. Расымен де осы уақытқа дейін қаңтар оқиғасы жайлы сөз етсек бұрмаланып айтылып келді. Ал президентіміз осы жолы қаңтар оқиғасына қатысты ашып тың деректермен бөлісіп шындықты айтқан тәрізді. Я сөзіңізге қосылам. Енді бұрмаланған емес, бәлкі тұспалданып айтылған шығар. Көп нәрсені тұспалдап айтылып келді. Енді бұл жерде мен қоса кететінім, жалпы мысалы тандем идеясын, яғни қос билік тандем идеясын алға тартып отырып, өз мүдделеріне пайдалану әрекеті, оның сыртында мысалы бұрынғы әділет министрінің лауазымы президенттің лауазымынан биік тұру керек деген сияқты бір қисынсыз риторикалардың өзі сол мемлекеттік емес жеке бастың мүддесінен анық хабар береді. Сарапшылар осыны айтуда. Кеш жарық. Қанды қасап қыласқан қаңтар қырғыны аяқ асты болған жоқ. Бұл оқиға уақыттың өзі дәлелдеп бергендей қоғам дамуының катализаторы еді. Қаңтар қасіретінің алғы шарты сөз жоқ, 30 жыл бойғы супер президенттік басқару формасы, авторитарлық жүйе. Билікті қалқан еткен олигархтардың толассыз тонауынан халық тосып кеткен еді. Қоғамда протестік көңіл күй етек жайған болатын. Осындай кезеңде елге ауқымды реформалар қажет болды. Бірінші кезекте саяси жүйе қайта түлеуге сұранып тұрды. 2010 жылдан бастап реформалар үш блокқа бөлінеді. Соның біріншісі саяси реформалардың мақсаты болашақта авторитарлық режим болмау. Сол авторитарлық режимге қарсы мына реформа курсты бастағаны кейбір элитада отқан күштер, саяси орталықтың күштері қарсы болғанын және әрекет істегені мына попытка госпереворота деген аяғында соншама құрбан болып келген осы тірліктің бәрі осы сол себептен деп ойлаймын. Саясаттанушы һәм бүгінгі күнде мәжіліс депутаты Ерлан Сайыров саботаж болды деп пайымдайды. Естеріңізде болса, Қасым Жомарт Тоқаев 2019 жылғы сайлаудан кейін президенттік міндетіне кірсе салысымен елді дүрліктірген жағасы ұстатарлық оқиғалар тізбегі басталып кетті. Сол кездегі саяси элитаның ішіндегі бір бөлігі, оның ішінде әртүрлі министрлер бар, әкімдер бар және күштік құрылымның өкілдері бар. Осы президент Тоқаевтың саяси реформаларынан аяғынан шалу процесін бастады. Менің ойымша сол кездегі көптеген жарылыстар, мынау ұлтаралық және болған шеке, мынау ұлтаралық қақтығыстардың көпшілігі сол кездегі ескі реакциялық күштердің қолдан жасалған оқиғалары болып табылады. Мақалада саяси жүйе жайында ашық сұрақ қойылды. Автор тіпті сізге ұнамайтын сұрақ деп астын сызып айтты. Қосарланған билік жүйесі. Иран мен Сингапурдың мысалы келтірілді. Айта кетсек, Иранда халық сайлайтын президенттен бөлек ұлттың көсемі де бар. Біздің жағдайда тұңғыш президенттің қолында біраз билік тетіктерінің, сондай елбасы мәртебесінің болуы әлбетте осындай ой туғызатыны анық еді. Біз біреулер қосарланған билік жүйесін орнатуға талпынғаны тіпті мұндай әрекеттерді әдейі әрі мұқият ұйымдастырғаны рас. Билік транзиті кезіндегі ахуалда саясаттағы айлакерлер өз мүддесіне пайдаланып, қосымжарланған билік орталығын құруға тырысты. Мұназ десеңіз, дәл осы жағдай қаңтар дағдарысын әкеп соқтырған алғы шарттың бірі болды. Өйткені мараласқан қаскөйлер өздері ойлап тапқан қосарланған билік, яғни тандем идеясын дәріптеп, оны өз мүддесіне пайдаланғысы келді. Мемлекетте үлкен және кіші президент деген болмау керек деп санаймын. Кеттің бе, қайырылма. Болашақта ел тізгінін ұстайтын азаматтар осы жағдайдан сабақ алып, мұндай нәрседен қашық болуға және тек қана мемлекеттің мүддесі мен қоғамның береке-бірлігін ойлауға тиіс. Қаңтар оқиғасына келсек, бұл ескі жүйенің билікті сақтап қалудағы соңғы әрекеті деп пайымдайды сарапшылар. Және оған дайындық әлдеқайда ертерек басталды. Саботаж арқылы сес көрсету, үркіту сияқты әрекеттерден нәтиже болмаған соң, протест көңіл күйде отырған халықты ақыр соңы газ бағасын аспандатып жіберу арқылы арандатуға әрекет жасалды. Сұхбатта президенттен қаңтар оқиғасы іске аспай қалған төңкеріс пе деп сұралғанында содан. Кім бейбіт шеруге автомат, тапанша және суық қару ұстап барады? Ниеті дұрыс адам әскери қызметшілерді ұрып соғып өлтіре ме? Оларды тірі қалқан етіп әкімшілік ғимаратқа шабуыл жасай ма? Бейбіт шеруде дүкендер мен банктер қиратылып, тоналып көліктер өртеле ме? Билік органдарының ғимараттары мен полиция бөлімдеріне жасалған шабуылды айтпай-ақ қояйын.
Осындай жаппай тәртіпсіздіктің салдарынан 3 миллиард долларға жуық шығын келді. Қаңтар оқиғасының себеп салдарын бұрмалап көрсетудің қажеті жоқ. Турасына көшсем, бұл халық көтерілісі болды деген пікірлер қылмыстық әрекеттерді ақтау үшін айтылуда. Барып тұрған бұзақыларды батырларға балап, жұртты арандататын әрі жауапкершіліктен жұрдай сыңар жақ пайымдар қылмыстық психологияның қоғам санасына сіңуіне әкеп соқтырады. Мұндай әңгімелер ұлттық қауіпсіздікке және халықтың жаймашуақ өміріне қатер төндіретін жаппай тәртіпсіздікке шақырумен парапар. Бұл өте қатерлі үрдіс. Қаңтар оқиғасынан кейін қамауға алынғандар арасында жазықсыздардың анықтап босатумен айналысатын қоғамдық комиссия төрағасы, сол кездегі заңгер Абзал Құспан 600-ден аса адаммен жеке сөйлескен. Ол сол кезде қаңтар оқиғасының сыртында мемлекеттік төңкеріс әрекеті барын түсінгенмін дейді. Менің осы өзімнің анықтаған мән-жайларым, араларында ұйымдастырушылар болғандығын, олардың үстерінде белгілі бір киім, олардың барлығы белгілі бір командаға бағынғандығын, осындай көптеген детальдар жаңа айтылған ойды толықтыра түседі. Саясаттанушы Аман Мәмбеталиев саяси экономикалық және құқықтық реформалар қаңтар оқиғасынан кейін жедел қолға алынғанын атап өтті. Қаңтар қырғынын ұйымдастырғандар қатаң жазасын алуы тиіс, бірақ халық билік тарапынан болатын кемшіліктерге қатысты уәжін айта алмай ма сонда деген сұрақ туады. Қудалау үшін цензура, арнаулы заңдар мен жазалаушы органдар болады. Қазір біздің заңнамада азаматтарды саяси көзқарасы үшін қудалауға негіз болатын бірде-бір жарлық, бірде-бір заң, бірде-бір нормативтік құжат жоқ деп жауап берді президент. Сағыныш, менде әзірге осы, эфирсіздік. Сараптамаңызға рахмет, Берік. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.